Өзгеде жаңалықтар жөнінде Ақшыда Оскар сыйлығының 88-ші марапаттау рәсімі аяқталды. Кино саласының майталмандары Лос-Анджелес қаласына жиналып, бақтарын сынады. Биылғы салтанатты жиынның басты жаңалығы тірі қалған фильміндегі аңшы рөлін үздік сомдап шыққаны үшін актер Леонардо Ди Каприоның Оскар жүлдесін жеңіп алу болды. Ол сонау 1997 жылдан «Титаник» фильміне түскен уақыттан бері бірнеше рет осы жүлдеге үміткер атанған еді. Ди Каприо 6-шы мүмкіндігінен армандаған Оскарына қол жеткізді. Атап өтерлігі бұл кинокартина 12 марапатқа үміткер болған, алайда соның 3 жүлдесі тарту етілді. Ең үздік операторлық және режиссерлық жұмыс ретінде жеңімпаз атанды. Түсірілім кезінде бізге қарды табу қиынға соқты, жаһандық жылыну дендеп келеді. Сондықтан мен барша әлем халқын осы мәселені жұмыла шешуге шақырамын. Сондай ақ бұл мәселені жоғары дәрежеде шеше алатын саясаткерлерге қолдау білдіріңіздер. Бұл кинокартинаның жүлделі орын иеленуі тектен тек емес деп ойлаймын.